Амангелді атындағы орта мектебінің 9 А сынып оқушысы Кәрібай Нұршуақ. Ахмет Байтұрсынұлы. Кісі мен көлеңке. Айтайын бір тентектің әңгімесін, демеңдер, сөз ғып жазған мұның несін. Ес ауыз көре салып қуалады, өзінің ұстаймын деп көлеңкесін. Бұл қуса, көлеңкесі алыстады, жүгірсе, жүйріктігі қалыспады, қатты да жай да қуды, ұстатпады, болғанша бар өнерін қарыштады. Тентектің бір мезгілде кірді есі, әуре болып, қуып маған қажет несі? Осылай ойлап біраз жүріп еді, артынан қуды енді көлеңкесі. Кейбіреу қыдырдарып қарасатпа, бейне бір осы айтылған көлеңкені. Қайрылмай қарағанда Бағдәулетке, артынан қуалайды қайтарып ап.